Ал Зеренді ауданына қарасты Баратай ауылында әжелер клубы ұлттық өнерді насихаттап жүр. Олар ұмытылып бара жатқан ұлттық құндылықтарды дәріптеп, ата-бабадан қалған қолөнер түрін жаңғыртуға бел буған. Әріптесім Салтанат Сәрсенбайқызы ақжаулықты аналармен тілдесіп қайтты. Сәулем, сәулем, сәулемсің, басымдағы ай дәуренсің. Жәмкен Дауытбаева 90 жасты алқымдаса да, ісі ширақ, есте сақтау қабілеті де жақсы. Бұл тоқыма өнерін арқасы деді. Қол өнерді жанына сергеткен әже анасынан алаша тоқу, текемет басып сырмақ сыруды бала кезінен үйренген. Анасынан дарыған өнерді бүгінде жастарға үйретіп жүр. 11 ұл қыз өсірген алтын құрсақты ана 30-дан аса немере мен 10 шөберенің қызығын көріп отыр. Ауылда жастар бар, балалар, оқушылар, соларды үйретіп көрсетіп отырмыз, қалай жіпті, қалай үйрет, ұршықты. Көрпе тігуді қалай тігеді, қоюды. Соның барын үйретіп отырмыз оқушыларға көрсетіп. Ынталары бар, үйренетін түрі бар балалардың, жастар үйренеді ғой. Ертеде ұршық үйіріп, шалып тоқып, сонда апам әгі тоқып отқанын тастап, бірдемеге айналып кеткенде әгін Әжелер клубындағы 10-нан аса ақжаулықты ана зейнетке шықса да өнер мен шығармашылықтан қол үзген жоқ. Көпті көрген шежірелі әжелер қойдың жүнінен өзге де керемет дүниелер дайындайды. Клубтың ашылғанына бір жыл толмаса да көпшілік іс-шаралардың мәні мен сәнін келтіріп жүр. Баратай ауылында ұрпақтар сабақтастығын үзбей құндылықтарды ұлықтауға ерекше көңіл бөлініп отыр. Әжелеріміз бар, үлкен аналарымыз бар. Жастарға бір жақсы бір тәлім тәрбие беруге мақсат. Одан кейін демалыс күндеріне келіп, би аланы деген болады бізде. Не үлкен әжеден ғибрат деген үйірме. Ең үлкен әжеміз 89-да ұлттық өнер насихаттау барысында үлкен әжелеріміз келгенде оқушыларды шақырамыз. Сол бар өнерлерін әжелер көрсетеді. Оқушылар соны қуана-қуана қабылдап алып, өздері де соған атсалысады. Әжелердің қолынан шыққан мына дүниелердің бояуы бір-біріне үйлескен, көзін жауын алатын сәнділігімен құнды. Сондықтан асыл әжелер ата-бабамыздың асыл мұрасын сақтап, күллі әлемді таңғалдырған ұлттық өнерді келер ұрпаққа аманат етуге ниеттеніп отыр. Салтанат Сәрсенбайқызы, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.